Балам, балым, немерем, жаным деп немереге бар асылын ұсынатын халықпыз ғой. Бұл сезімді сезінудің өзі бір ғанибет. Бүгін біздің студиямызға Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген әртісі Бағдат Самединова немересі Аминамен бірге келіп отыр. Студиямызға хош келдіңіздер. Бағдат апай, рахмет. Ана мен балада өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Мен де қуанып отырмын. Енді немере баладан да ыстық дейді ғой қазақ. Өзім мені немере сүйген жоқпын, оны түсінбеймін онша. Соны сізден сұрайын деп ем. Солай ма өзі? Енді ыстық дейтіні, енді бала, біз жас кезімізде аса баланың соншаманы мейіріммен қарап, соны ескелеп, соны аса біле қоймадық қой енді соны. Yeah. Жүріп-жүгіріп, өзіміз жаспыз, селкілдеп жүріп, жейін тип қашып, оған бір жайғаны бір қуыршақ ретінде қарадық та. Yeah. Содан кейін тәрбиесіне келгенде әйтеуір мынаны істе, мынаны істе деп әйтеуір сөйтіп айтып қойып, білгенімізді үйретіп қойып, жасың ұлғаяды, содан кейін немерені көресің. Yeah. Немерені көрген кезде қадымгідей мейіріммен басқаша бір сол ғой, өте тәтті ыстық деп жататын сол шығар деп ойлаймын. Өз балаларыңызға бөлмеген уақытымды, мейірімімді осы немерелеріме беріп жатырмын дейсіз ғой. Енді мен оны қарық қылып қазір де бөліп жатқаным шамалы енді. Бірақ Инстаграм парақшаңызды бүйтіп қарап отырсақ, көбіне саяхатқа немерелеріңізбен мен енді бірге шығасыз. Әйтеуір демалдыруға тырысып отырамын. Былтыр қаяққа бардық, Сарыағашқа бардық, одан кейін барып Египетке бардық. Осы жақында ғана біз қайдан келдік? Қайдан келдік, танысайық қазір. Атың кім? Амина. Ал Амина, саған ұнай ма өз әжеңнің қасында еріп жүріп қыдырған ұнай ма? Иә. Yeah. Ал жақсы. Әжең сені қалай еркелетеді? Қошақаным менің. Қошақаным. Мимишам менің. Мимишам дейді. Сенің әжең қандай адам? Жақсы. Несімен жақсы? Ол мені қыдырады. Қыдыртады, жақсы. Мінезі қандай? Көп тыйым сала ма, мынаны былай істеме, мынау отыр, тұр, мынау дұрыс емес деген сияқты тыйымдарды көп сала ма? Жоқ. Үнемі мақтай ма әлде? Мақтайды. Аха. Сен әжең әндерін тыңдайсың ба? Иә. Ұнай ма? Иә. Қандай әндерін айтса ғана әжеңнің орындауында? Қазақстан, Сарыарқа деп мен сенің әжең әже дегенге қимаймын өзі. Бағдат апамыздың осы бір Бағдат Самединова дегенде бір адуынды, ой шіркін, бір ерекше екпіндетіп шырқаған бір ерекше ғой. Бағдат апамыздың ән салуы, әншілігі, өнері ғажап қой. Жақсы, Бағдат апай, енді сіздің екі қызыңыз бар, білеміз. Бала тәрбиесіндегі сіздің, енді оның үстіне қыз балалар болғаннан кейін, сіздің тәрбиеңіздегі бір ерекше ұстанымдарыңыз бала тәрбиесіндегі қандай болды? Енді біз өзіміз ұяда не көрсің соны аласың дейді ғой. Ұяда қалай тәрбие көрдік өзіміз. Мен де әжемнің қолында өстім. Иә. Әжемнің айтқандарының бәрі әлі күнге дейін есімде. Мен енді сол көргенімді, сол естігенімді, білгенімнің бәрін өз балаңа бересің ғой енді. Есейген сайын өзіңнің ақылыңды айтып отырасың. Мысалы, қыз балаға көбіне мынау көшеде жүргенде айқайлап күлмеңдер, ұят болады. Қыз бала инноватты болу керек деп жатады. Қыз бала қолынан бәрі келу керек дейді. Әйел болғаннан кейін ол болашақ ана, үйде тігінмен айналысқан дұрыс. Бір нәрсенің мысалы түймең үзіліп қалса, болмаса тағы бір нәрсе тіге салған дегендер. Мысалы Меруерт өзінің машинасы бар, тіге қояды. Енді кішкентай кезінде екеуі де тоқи білетін. Тоқи біледі, екеуі де жақсы тамақ істей алады. Тамақтың түр-түрін мысалы қонақ келетін болса екеуіне бөліп береміз. Мысалы Маралдың бауырсағы жақсы көтеріледі, кереметтей әдемі болып. Меруерт болса жаңағы самса, сондай түрлі пирогтар, осындайларды әдемі пісіре қояды осы. Тамаша. Қыз бала деген жақсы ғой жарқын. Мына қызыңыз енді немерелеріңіз ғой. Осы немерелеріңізді де қазір жастайынан еңбекке баулайтын шығарсыздар. Жаңағы үйдегі үй жинау, күнделікті, ас үйдегі тірлікті жасауға, әлде тек сабақтарыңды оқыңдар?
жоқ, Әмина мамасының көмекшісі кішкентай. Жақсы адам болса екен дейміз, жақсы бала болса екен дейміз. Әзірге сабағы өте жақсы. Музыка мектебіне барып жүр, қазір скрипканы просто қолына ұстап әуестенген, бірақ мұны фортепиано класына алды. Жақсы. Ән айтады. Қазір біз екеміз теледидардан Қазақстан деген әнді екеміз дуэтпенен кәдімгі сахнаға шықтық. Ой, тамаша. Ал, Әмина, қандай ән айтамыз? Ана мен балаға бір апаңмен бірігіп отырып, қостауыста шырқайсыздар ма? Сіздерден бір ауылдың алтауыз деп ән сұрағым келіп отыр. Ал, Қазақстанда айтамыз ба? Құрлықтың жалпы жарты бөлшегіндей, күреспен жеңістердің өршебіндей, жомарттың қазынасындай жермен жаны, байлық пен олылықтың өлшеміндей. Қазақстан елдің аты, Қазақстан жердің аты, Қазақстан елдің аты, Қазақстан жер жанаты, Қазақстан ер қанаты, Қазақстан жер жанаты. Ой, Дегенай! Мінекей, бәрекенде. Қазақстанның ертеңгі мақтаныштары болашағы осылар емес пе, мінекей. Талабыңа нұр жаусын айналайын. Ал, Бағдат апа, шығармашылығыңызда қандай жаңалық болып жатыр? Астанада сіз қазір. Иә. Астана қалай, ұнап жатыр ма? Үйрендіңіз ба? Енді екінші жыл ойында Астанаға үйреніп жатырмын. Былтырға қарағанда биыл Алматыға айына бір баратын болып жатырмын. Былтыр аптасына бір баратын ғой. Қалай жұма болады, тайып тұратын ғой ауылға қарай. Ауыл деп қоямын ғой Алматыны. Енді биыл ақырын-ақырын үйреніп келе жатқан сияқтымын. Енді өзімнің де үлесімді қосып жатырмын. Осы Астанаға келіп жатырмын ғой енді. Астана туралы бір жақсы ән керек болып деп жүргенімде, менің тараздық туысқандарым ғой енді, менің жерлестерім. Солар Сақыпжан Аймаханова менен Бақытжан Әліқұлов деген ақын, сол екеуінің бір туындысы «Сәлем Астана» деген ән шықты. Оны Бақберген деген, Байшығаш деген бала аранжировка жасап, үшеуі маған сыйға тартты. Мынау біздің сізге деген сыйымыз болсын, сіздің Астанаға деген құрметіңізге, Астанаға деген тартуымыз болсын деп, сондай қарап жатқан жоқ мәйтеуір. Осы жақында ғана тағы да Алтынбек Қоразбайдың «Сарыарқа» деген әні, өзі «Сарыарқа» десе, елдің бәрі маған қарай жылжытып тұр. Өзіңізді Сарыарқаға қоныс аударып жатсыз, бәрі тегін емес. Сондықтан Сарыарқа туралы, туған жер туралы көбіне патриоттық әндер болса, енді көбіне композиторлығын маған беріп жататын ең белгілі. Енді жоқтағана осы міні әлі сиясы деген кеткен жоқ дейміз. Болашақта алдағы бір қабарларда болып жатар деп ойлайын. Сарыарқа, соның емін алдымызда Наурыз Думан келі жатыр. Соған арнап тағы да Наурызға ән жазып атырмыз. Яғни көп деген жаңа әндер жазылу үстінде дейсіз ғой. Шәкірт тәрбиелеп атсыз, ұстаздық етіп жүрсіз, солай ма? Енді мына Айма Мұсақаджаеваның өнер университетінде, қазір расында да мына эстрада вокал факультеті бар. Сол факультетте мұғаліммін, ұстазбын. Әзірге шәкірт тәрбиелеп атырмын. Былтыр 4 шәкірт менен бітіріп шықты. Енді бітіргенде ол мен бірақ жылы оқыттым ғой енді соңғы курсында. Қазір енді мені бірінші курстан бастап қабылдаған балаларым бар. Кереметтей жақсы балаларым бар. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретеден балаға дейді. Әрқашанда жалықпай, талмай қанатыңыз, осылай жаңандеріңізбен халқыңызды қуанта беріңіз. Өте ризамыз, көп-көп рахмет.